Вашингтон, Вирджиния мен Мэриленд штаттарында тұратын қазақстандықтарға ана тілін үйрету курсы ашылды. Қазақ тілі сабағы аптасына бір рет балалар мен ересектерге өтеді. Мұхиттың ар жағына түрлі себеппен қоныс аударған отандастарымыз ұрпағы ана тілін ұмытып қала ма деп қорқатынын айтады. Балабақша мектеп ағылшынша, ата-анасы орысша сөйлейтін балалар түп тамырынан алыстап жатыр дейді олар. Әзірге балалар қазақша әріптерді дыбыстап, қарапайым сөздерді меңгеріп жүр. Наурыз мейрамына қарай мұғалім бір-бір өлең жаттауды мақсат етіп отыр.